Бұл оқиға менің бұрынғы сүйіктім туралы. Онымен шамамен 5 жыл бұрын 20 жаста болған кезімде таныстым. Ол өте сүйкімді әрі мейірімді қыз болатын. Мен оны шын жүректен жақсы көрдім. Бірақ уақыт өте келе, оның маған деген шектен тыс байланысы мен ашуланған кездегі оғаш мінезі мені шаршата бастады. Ол ашуланғанда мені түрлі сиқырлармен қарғайтын. Қолына бір таяқ алып, мені қарғысқа ұшыратқандай әрекет жасайтын. Мен амалсыздықтан оның ойына қосылып, өзімді сиқырланған адам сияқты көрсетуге тиіс болатынмын. Бір күні бұған шыдай алмай, онымен қарым-қатынасымды үздім. Ол мұны өте ауыр қабылдады. Жаныңды шайтанға арнаймын. Содан кейін 1 жылға жуық уақыт бойы менің соңымнан қалмай жүрді. Ол маған осындай сөздер айтып қайта-қайта қорқытты. Содан бері үйімнің алдында анда-санда өлі тышқан немесе мысықтың денесі тасталып жүрді. Ақыры оның барлық байланысын бұғаттап, одан құтылдым. Бірақ 5 жылдан кейін біз қайта кездестік. Ортақ досымыздың кешінде кездейсоқ жоғалып қалдық. Ол маған бұрынғыдай сүйкімді жүзбен жымиып амандасты. Оны көрген сәтте бұрынғы реніштерімнің бәрі бір сәтке жоғалып кеткендей болды. Оны жек көріп тұрған жоқ екенімді түсіндім. Бәрі ештеңе болмағандай көрінді. Содан кейін ол мені бір күнге кешкі ас ішуге шақырды. Алғашында бас тартқым келді, бірақ кейін жай ғана бірге тамақтанып қайтсам не болады деп ойлап ұсынысын қабылдадым. Күтпеген жерден ол өте сыпайы болды. Бұрынғыдай ашуға берілетін немесе агрессивті әрекет көрсететін ештеңе байқалмады. Мейрамханада жақсы уақыт өткіздік. Тамақтан кейін ол үйіне барып тағы бір нәрсе ішіп отыруды ұсынды. Мен келісіп қойдым. Өйткені оған деген бұрынғы сақтығым біртіндеп жоғалған еді. Бірақ үйіне кірген сәтте-ақ көңілім өзгерді. Еденнің үстінде қоқыс пен қуыршақтар шашылып жатты. Үй бірнеше ай бойы жиналмаған сияқты. Бір жерден мұрныма түсініксіз жағымсыз иіс келді. Мен ішімнен қатты қобалжып тұрсам да, оның тым сабырлы болғанын көріп, ештеңе болмағандай кейіп таныттым. Сол кезде оның бөлмесінің сәл ашық тұрған есігін бір нәрсе көзіме түсті. Қуыршақтың денесіне ине қадалып тұр екен. Мен бір сәтке шошып кеттім. Бірақ қорыққанымды білдірмеуге тырыстым. Ол бізге сусын әкелді. Екеуміз ішіп отырдық. Ал мен осы жерден қалай тезірек кетуге болатынын ойлап отырдым. Ол мен біртүрлі болып отырғанымды байқаған сияқты. Жүзінде күлкі біртіндеп жоғалып, қабағы қақтая бастады. Сосын ол біраз уақытқа жуынатын бөлмеге кіріп кетті. Мен мүмкіндікті пайдаланып, оның бөлмесіне кірдім. Ішіне кірген сәтте қолымдағы сусын жерге түсіп кетті. Бөлмеде ондаған қуыршақ тұр еді. Бірақ олардың барлығының денесіне ине қадалған. Ең қорқыныштысы, кейбір қуыршақтардың бетіне ер адам суреттері жабыстырылған. Олардың арасында менің суретім де бар еді. Менің суретім жабыстырылған қуыршақтың ішкі жыртылған, қолдары мен аяқтары бүлінген, үстелдің үстіне түрлі қауіпті заттар жатты. Иттердің қарғыбаулары, қамшы, тағы да түсініксіз заттар. Сол сәтте бір нәрсені анық түсіндім. Егер бұл жерден қазір қашпасам, арты өте жаман болуы мүмкін. Кенет артымнан оның дауысы естілді. Ақыры сені таптым. Мен жалт бұрылдым. Ол жымиып тұрды. Бірақ оның жүзі бұрынғыдан да бозарып кеткен еді. Ақыры сені таптым. Ол екі қолына біртүрлі Тор мен Покемон ойындағы допқа ұқсас зат ұстап тұрды. Маған қарай қолын созып, кел бері деп күлімсіреді. Мен не болып жатқанын түсінбей қатып тұрып қалдым. Оның жүзінде күлкі біртіндеп өзгере бастады. Сосын ол үстелдегі пышақты алып қолына алды. Менің үстіме қарай секірді. Мен айқайлап оны итеріп жібердім де бар күшіммен қаша жөнелдім. Мен артыма қарамастан үйден жүгіріп шықтым. Бір сәтте басқа бөлмеден әлде бір адамның әлсіз дыбысын естігендей болдым. Бірақ тоқтаған жоқпын. Бірден полиция шақырдым. Полиция оның үйіне кіргенде мен күтпеген нәрсені анықтады. Ішінен 2 ер адам табылды. Олар жануарға ұқсайтын киім киген. Мойындарында иттердің қарғыбауы бар. Тамақты кәдімгі ыдыстан емес иттерге арналған ыдыстан ішетін болған. Кейін олардың екеуі де бұрынғы жігіттер екені анықталды. Ол оларды бірнеше апта бойы үйінде ұстап, қатты қорқытып қорлаған. Бақытымызға орай екеуі де құтқарылды. Ал ол ақыры полицияның қолына түсті. Осы оқиғадан кейін бірнеше жыл өтсе де, сол үйде көргендерім әлі есімде. Кейде сол қуыршақтарды түсінбей қоямын. Әсіресе менің суретім жабыстырылған қуыршақты. Бұл күні мен ол үйден шығып үлгермегенімде не боларын ойлаудың өзі қорқынышты.